Қазақтың театр және кино өнерінде өшпес із қалдырған белгілі актриса Раиса Мұхамедиярова 81 жасқа қараған шағында өмірден озды. Ол «Менің атым Қожа», «Долана» фильмдеріндегі рөлдерімен қалың көрерменге танымал болды. Оныншы бітіріп жігері тасып, сауыншы болып жүр дегенді газеттерден оқып жүрміз. Шынымды айтсам, өз басым оған сенбейм. Сонда неге сенесіз? Сіз мені кері тартпа біреу деп ойлап қалмаңыз. Мен сенем. Оқушыларым келешекте инженер де, артист де, ғалым да болады. Қожаның сынып жетекшісі Хадиша Майқанованы танымайтын бала кемде-кем шығар. Раиса Мұхамедиярованың кинодағы сәтті шыққан бұл ролін сол кезде киносыншылар жоғары бағалады. 1939 жылы Семей өңірінде дүниеге келіп, Алматыда ағылшын тілі мұғалімі мамандығы бойынша білім алып жүрген бойжеткен 21 жасында «Ән шақырады» фильміне таңдауға келеді. Сұлу да сымбатты, әрі талантты қызды байқаған Шәкен Айманов оны басты рөлге бекітеді. Кино әлеміне осылайша аяқ басқан Раиса Мұхамедиярованы танымал еткен «Айдай сұлу, ай сұлу», «Долана», «Әлсіз жүрек» сынды фильмдер. Журналистерге берген сұхбатында ол әрдайым «Бұл менің бағым» деп айтатын еді. Мен өте бақыттымын. Алла Тағалаға қатты ризамын. Маған осындай тағдыр сыйлаған үшін, онда осындай өмір берген үшін, жетектеп киноға жетектеп әкелген үшін. Қазақтың Джина Лоло Бриджидасы атанып кеткен актрисаға халық жазушысы, драматург Ғабит Мүсірепов есі кете ғашық болады. Ұлтымыздың нар тұлғасы, жан жарым болсаң қайтетте білтипат білдіргенде, жасы 60-ты алқымдап қалса да, қарсылық көрсете алмадым деген еді ол Ғабең туралы естеліктерінде. Одан екі перзент сүйді. Раиса Мұхамедиярова нәзік болмысына қарамастан театр сахнасында қайсар қыздарымыздың бейнесін сомдады. Ақбілек, Ботагөз, Ұлпан спектакльдерінде басты рөлдерді ойнады. Актрисамен қоштасу, өзі халық алдында өнер көрсетіп, көрерменімен сырласқан Қазақтың Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театрында 7 қараша күні сағат 10-да басталады.